Ömür, vakit, kıyındık bәрі де ұстаз, бәрі де мектеп. Түсінгенге тәлім, ұғынғанға үлгі. Жұмырбасты пенде үшін дүние дайындаған жолдар көп. Сондай-ақ, адамның да үйретері мол. Адамға адам ақыл айтар, бағыт берер, жөн сілтер. Адамға адам ұстаз болар, өнеге көрсетер. Бәрі де сабақ. Ілім-білімнен, дария ғылымнан құралған жылғалар бар. Солардың тереңіне бойлап, маржанын теріп, қысқа ғұмырда мәңгілік мұра қалдырып кететін тұлғалар бар. Әшірбек Төребайұлы Сығай. Сын сардары. Қазақтың театр өнеріне есепсіз еңбек сіңірген суреткер. Ел мәдениетінің дамуына сүбелі үлес қосқан перзент. Ұлттық өнердің гүлденуін қадағалаған бағбан. Өнер алқабында табан тоздырып, жемісін сұрыптап сараптаған дихан. Әшірбек Сығай дейтін аяулы есім қазақ қоғамындағы қайраткерліктің, суреткерлік пен күрескерліктің атауы іспеттес. Театр сыншысы, театр танушы, аудармашы, педагог. Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері. Мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, тәуелсіз платиналы Тарлан сыйлығының, құрмет орденінің иегері. Міне, ер есіміндегі ер есімі осындай. Бұл зерттеуші қаламгердің санасын сарпып, ұйқысын тыйып, көз майын тауысып, маңдай терін төккен еңбегі үшін ие болған атақ даңқы, абырой беделі. Мектепте, ұстазда Әшірбек Сығайды сипаттайтын атау бар. Теңіздей терең, көлдей тонық, зәмзәмдай шипалы бұл дариядан шөл қандырғандар да, дәм татқандар да бар. Сол дәмді ұрлатқандар да, ұмытпағандар да жүр. Десекте, Сығайдан сусындағандар жолынан жаңылыпты деген өсегі жоқ. Әшірбек әлемі жайды, Сығай сыны туралы, оның шығармашылығы мен өмір хақында да айтылып жазылып жатыр. Ал біз бүгін Әшірбек Сығайдың ұстаздық ғұмырының соңғы жылдарынан сыр шертпекпіз. Осыдан азғана жылдар бұрын Сарыарқаның сайын даласындағы зәулім-зәулім ғимараттар бой түзеген Ерке Есілдің жағасындағы Шабыт шығармашылық үйінің қабырғасындағы Қазақ ұлттық өнер университетінен Әшірбек Сығайдың мектеп ашылды. Дәріс ететін орын 6-шы қабаттағы ұядай ғана 610-шы кабинет еді. Ол ұяда 7 бірдей балапан болды. Кенет бұйрық түсті, мезе жетті. Баулыса да, бақса да балапандарының қанат қаққанын кәрі қыран көре алмай кетті. Бұлар бір туар тұлғаның артында қалған іздері, үміттер мен сенімдер еді. Бүгінде олар қазақ өнер әлеміндегі әр қилы жолдардың жетегіне еріп, ұяда көргенін ілмекке ұмтылады. Ұстаздың аманатын арқалауға бел буады. Сығай салған сара жолдан соңғы сабақтың сырын іздейді. Ең алғаш оқуға қабылданғаннан бастап, сағынышқа толы естеліктерімен қауышады. Осы уақытқа дейін мен театрым біздің ауыл болды. Ондағы актерлерім біздің ауылдың тұрғындары. Ал режиссерім сол ауыл тұрғындарын актер еткен өмір екенін кеш біліппін деп жазған. Осы бір төрт сөйлем ғой. Сонымен аяқтадым да қазір бір көз алдымда отырған қыра көз адамның бір қаһарына ұшырайын ба деген қорқынышпен отыр едім. Сынан мынаны кім жазды деді Әшірбек аға. Сонымен ничего, бейімделіп кетесің. Мен театр өнерін кәдімгі тәптіштеп тұрып білетіндер де бітірген. Кейбіреуі барахолкада жүр, кейбіреуін білмеймін де. Адамның ең бастысы өзінің шындығы болу керек. Бейімделіп кетесің деді. Әшірбек ағай балалармен консультация өткізіп отыр екен. Кіріп бардым, барып едім. Мына тұрған Көкшетаудан осынша уақыт кешігіп ба? Ертең жоқ, бүрсі күні емтихан деді. Сосын мен айттым, кешіріңіз ағай, мен шыны керек түс көріп сол түсіме сеніп сізге келген жайым бар. Түсімді бастан аяқ айтып шықтым. Түс көріп түсіне сеніп көп түсіп кеткен балалар бар, солардың жолын берсін деді.
Әшірбек сағай тауып сөйлейтін, сосын артық сөзден қашатын, жүрген жерін күлкіге кенелтіп, қуанышқа бөлеп, бір шаттыққа ұластырып жүретін тұлға. Бұл кісінің әзілдері бір мейірімге толы, махаббатқа толы. Ол кісінің әзілдері жақсы көретін адамға майдай жағатын, ал ұнатпайтын адамға оқтай тиетін әзілдер. Ол кісіні көрген кезде біз бойымызды жинақтап, түп-түзі болып, біз сондай бір мысы болатын ол кісінің түп-түзі болып жүретіміз. Бір күні ол кісіні көріп қап, жаңағы университет қабырғасында бойымды түзіп алып, түп-түзі болып кетіп барсам, Әшірбек атап, ких дейді, өзі ат қойып алатын студенттерге. Ких дейді, ау десем. Сен балеринасың ғой, балеринсің ғой дейді. Сен жақсы бол, сен балерин болмаған. Неге десем, әйтпесе талай балеринді жұмыссыз қалдырар едім деп сол кісі. Мен қай жерден келе жатсам да, қай жаққа бара жатсам да, мәңгілік сапарға аттанатындай көрінген жоқ. Сол күні мен ұйықтап жатқам жатақханада. Достарым, группаластарым, Мирас, Арман жүгіріп келіп, Қуат Әшірбекаға дүниеден өтті, Әшірбекаға дүниеден өтті деп. Көздерінде мұң бар, жас бар жанарларында. Маған айтқан кезде, не айтарымды білмей қалып, Аллах күбе деп айтшы деп. Әшірбекаға бұрын сонда қоймайтын сұрақтар соңғы сабағында қойды. Жанарында бір жас болған сияқты, көңіліне бір мұң болған сияқты болып, бір жағынан қуанышта сезіліп бірді. Сонда бір түсініксіз көңіл күйде келді сабаққа. Келді де, қайсыларың сыншы боласыңдар деді. Мен старста болғаннан кейін, группамдағы үлкен мен болғаннан кейін, Құдай қаласа боламыз ғой деп жауап бердім. Сол кезде маған Құдай қаласа деген сөз емес, нақты айтыңдар, қайсыларың боласыңдар, мен аманат жүкте келтірмін деп сол кезде айтты. Құстар қайтатын кезде, жапырақтар үзілетін күзде, жалпы сол уақытта Әшірбек сығаймен қоштасып қалған жалғыз адам мен шығармын деп ойлаймын кейде. Өйткені денсаулығыма байланысты академиялық демалыс алып ауруханаға кететін болдым. Ең соңғы сабағында ағай маған ақ жол тілеп, жаңағы денсаулығыма қатысты тілектерін білдіріп, жақсы сөздерін айтып, мен де ол кісіге сондай жағдай болғанына өкінетіндігімді жеткізіп, Әшірбек аға екеуміздің бір ол кездегі уақытша қоштасуымыз болған. Сол кездегі маған берген сабағы, жаңағы заттарды кіргізіп шығып баратқан кезде Нұрислам аяқ киімді кигізіп жүрші деді. Елпен қағып отырып аяқ киімін кигізіп жатыр едім. Қорланып тұрған жоқсың ба, арланып тұрған жоқсың ба деді. Жоқ аға, мүлдем ондай ойым жоқ деп едім. Есіңде болсын, ұстазыңа жасаған әрбір жақсылығың үшін ертең мақтанатын боласың. Ұстазыңа қылған ұлағатың ертең шәкіртіңнен құрмет болып қайтады, осы есіңде болсын деді. Дәл осы сөз, міне, шыны керек, менің өмірімдегі соңғы берген дәрісі деп ойлаймын. Әшірбек сығайдың сабағында тұлғалыққа тәрбиеленудің орны деп ол керек, ол жерде қалай болса солай отыруға болмайды, қалай болса солай сөйлеуге болмайды, қалай болса солай ойлауға болмайды. Әшірбек сығайдың лабораториясы өзінің жан дүниесі секілді таза болу керек. Маған айтты, қуыршақ театрының дамытуға өз үлесіңді қос деді. Өйткені бұл кенже қалып келе жатқан өнер саласы деді. Көп зерттелмейді, көп көзге де ілінбейді, сөзге де ілінбейді. Соны сен шаман келгенше соған үлес қосуға тырысшы деді. Театрға әлімнің, қалімнің жеткенше сол ағайдың алдында аманатымды өтейм. Біреуінің болсын пікірін өзгертіп, театр тану деген, сын деген ұғымды кешегі сол кеудесін керіп жүрген, өзін маңдайына жұлдыз сағып жүрген актерларға, өзінікі ғана дұрыс деп ойлайтын режиссерларға үйрете алсам, сол менің ағайдың алдындағы аманатымның ақталғаны деп ойлаймын. Әшірбек сығай мен үшін біріншіден жақсы әке. Әке деген ұғым оның
отбасы жары Күләш апай болсын. Өте зиялы адам, үлкен лауазымды қызметтер атқарған, қазір сол бір шаңырақтың шырағын сөндірмей ұстап отырған адам. Ұлдары Қанат Төребай, Сұңғат аға, Нұрзат Сығай, әр біреуі хирург, біреуі кино саласында жүрсе де, әкеге лайық мінезбен, әкеге лайық талғанмен өз істерінің үлкен маманы Әшірбек Сығайды еске алу, әке алдындағы үлкен борыштарын абыроймен атқарып жүрген бір салиха отбасы. Драматургтың да, суретшінің де, режиссердің да биігінде сөйлесе алатын, соларға ақыл айта алатын дәрежеге жеткен үлкен тұлға. Әшірбек Сығай біріншіден мен үшін дос. Неге? Өйткені ол кісі мұңайсаң сенің мұңыңа ортақ болады, қуансаң қуанышыңды бөліседі. Әшірбек Сығай екіншіден әке мен үшін. Өйткені ол әкелік қамқорлықты танытты, бізге көрсете алды, қорғап жүретін, қорғаштап жүретін. Әшірбек Сығай мен үшін ұстаз. Өйткені ол шәкірттерінің әрбір жетістігіне қуанады. Әшірбек Сығай мен үшін қайта келмейтін, қайта туымайтын тұлға және өмірімді өзгерткен жан. Әшірбек Сығай мен үшін ол тектілік. Әшірбек Сығай қайталанбайтын және ешкім қайталай алмайтын, қайта өмірге мың жылдықта бір келетін тұлға. Әшірбек Сығай мен үшін мәңгілік сағыныш, адам болуды қатты тапсырған, маман болуға қалыптастырған ұстаз. Әшірбек Сығай мен үшін үлкен мақтаныш және дәл сондай жауапкершілік.